Бәріне сәлем! Менің есімім Керей. Мен колледждің үшінші курсында техник программист мамандығында оқимын. Мен өзіме челлендж аштым. Осы бір жылдың ішінде программист ретінде жұмысқа тұра алатындай деңгейге жетуім керек. Мен осы жолды осы көрермендеріммен бірге өтетін боламын, барлығын бөлісіп, бүгін не үйренгенімді, не істейтінімді, болашаққа жоспарымды айтып тұратын боламын. Мен қазірше фронтенд бағытында дамығым келеді. Сол себебі фронтендте жұмыс өте көп. Одан кейін бөлек басқа бағыттарға бұрылып кетуге болады. Бірақ мен қазір фронтендтен бастап көрмекшімін. Менде қазір абсолютный ноль емес деңгейім, бірақ өте жақсы да емес. Программирование базовый білемін, компьютерді жақсы түсінемін. Сосын HTML, CSS-ті өте жақсы деңгейде білемін деп ойлаймын. Енді қазір JavaScript үйреніп бастадым. Енді мен болашақтағы 2,5 подписчигіммен өзімнің істегенімді бөлісіп отыратын боламын. Және де осыған қызығатын адамдар болса, маған қарап отырсын, бірге дамимыз, көтерілеміз. Давайте. Peace.